Qanday qajab? Bir otbasında 3 champion, 3 yıldız. Al sen özü bilesin be, aspanda qancha yıldız bar? Oy, onu kim bilipti? Mısalı men bilem, aspanda şamamen trilyon yıldız bar. Til, til. Aytıp turganın qanday san? Biz matematikadan onday sandı ötkende joqpız. Ol öte ülken san. Onu tek men siyaqtı köp oqıtındar biledi. Ой, данышпан мырза, аспанда жұлдыз санап жүргенде адасып кетпеңіз. Адаспаймын. Жұлдыз санау үшін зымыранға отырып, ғарышқа ұшу міндетті емес. Обсерваторияға барсам болғаны. Не? Абс... Қайда бару керек? Обсерваторияға. Мен қазір обсерваториядамын. Өте биікте орналасқан. Бұл көк жүзіне саяхат жасауға болатын сиқырлы мекен. Тек жұлдызды аспанды тамашалау үшін бізге күннің батуын күту керек. Біз кештің батуын күтпестен обсерваторияның ішін аралап кеттік. Бұл ғылыми орталық. Арнаулы зертханалық құралдармен, ең бастысы телескоптармен жабдықталған. Яғни тамашалайтын қызықтары да көп. Мысалы, мына құрылғы арқылы жұлдыздарды дәл көз алдында тұрғандай көруге болады. Балақайлар, бұл қондырғының кереметтілігі сол тіпті адам көзіне көрінбейтін нәрсені бақылауға болады. Бұл телескоп жұлдыздарды 400 есе жақындатып көрсетеді. Ал оның диаметрі 40 сантиметр. Адамдар ерте замандардан бері көк аспанның құпияларын ашуға құмартты. Тіпті ешқандай құралдар жоқ заманда да көктегі жұлдыздарға ат қойып, олардың қозғалысының жердегі тіршілікке әсері барын білді. Қай жұлдыздың қай уақытта көрінетінін дәл айтты. Осындай болжамдар жинақтала келе, ғалымдар ғарыш әлемін бақылайтын арнайы астрономиялық құрылғылар жасауды үйренді. Оның атын телескоп деп атады. Телескоп грек тілінен аударғанда алысқа қарайын деген мағынаны білдіреді. Ежелгі ғалым ғұламалардың аспан әлеміне құмартпағаны кемде-кем. Солардың бірі Әбу-Насыр әл-Фараби бабамыз екен. Ол да жұлдыздарды жақыннан бақылау үшін өз телескопын жасаған көрінеді. Ал бүгінде ғарыштың құпиясын тек жерден телескоппен ғана бақылаймыз. Зымыранға отырып, ғарышқа тура аттанамыз. Сондай-ақ ғарышты бағындырған қазақстандық батырларымыздың есімін мақтанышпен айтамыз. Олар Тоқтар Әубәкіров пен Талғат Мұсабаев ағаларымыз. Біз де өскенде сол аталарымыз сияқты ғарышкер болуды армандаймыз. Мына құралмен қалаған жұлдызыңның атын білуге болады. Керемет, е?